Короче, бірдеңе жасырамын мен қазір. Соны кім табады? Иә, кім табады, сол сыртқа шығады. Кім таппайды, осы ағаш сияқты шіріп жүресіңдер. Окей? Окей? Чё? Окей. Окей, Оби. Өде? Қай? Короче, қазір бірдеңе салам. Соны табуларың керек. Окей? Мынаның аты Окей. Ерса, медведь. Нурик. Айман. Дэдпул. Мә, Дэдпул деппін ғой. Панда. Үй құшсын. Так, короче, бірдеңе жасырам. Мхм. Это из мультфильма. Мхм. Так. Такой популярный мультфильм. Том и Джерри. Кеше әлі салып қойған жоқпын. А, Айсты. Де. Ой. Что ты несешь, а? Ей, чё ты? Шерсть. Қайсы өзім сөзіп сен? Не болып тұрсың ей? Ей, уже понятно ғой, қараңдаршы. Э, А? Болды ма? Иә, пока что болды. Популярный, Жоқ. популярный мультфильм. Майнкрафт. Ақ, ақ адам. Ақ адам. Так, анау не аяқ киім бе, телевизор ма не? Көзім. Тетрис пе? Не ма? Пингвин? А, Аниме ма? Делай ноги. панда. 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 Кунг-фу панда. Кунг-фу панда. Кім бірінші айтты? Мынау бірінші айтты. Мен. Мен. Де. Бар, шық. Барымда. Е, шық. Қарсы шыға ма не? Болса жылдам шығуың керек. Бір, екі, үш. Мә, қуып кеткен. Болды, қайтадан кір үлгермей. Так, короче, енді екеуіңе жасырамын. Так, енді мынау былай күнделікті қолданатын нәрсе. Қайшы? Ручка. Понятно Ручка, ғой уже, ручка. понятно ғой уже. Ручка. Қайда ручка, Сызғыш. өзің ручка. Сызғыш. Мұрт. Мынау Карандаш. Ей, мен де көріп отырайын да. Карандаш, блокнот. Ластик. Сосын мынандай бар, Наушник. қасында мынандай бар. Кетіргіш. А, не ғой алдағы? Спичка. Өшіргіш па? Е, кеше өзің өшір. Зажигалка ма не анау? Это Семейка. салма, салма, салма. Салма. Соска. Соска. Күнделікті қолданасың ба не? Пышақ. А, зубная паста, зубная щетка. А, сен- иә, зубный паста. Е, сен шықтың ғой, ей. Е, ол саналмайды ау. Окей. Мен ғана Саналмайды. саналмайды. Так, үшіншісі ал, последний. Аяқ киім. Төрт Так, бұрышты. бұны да Аш. күнделікті демей ақ қояйын, жұмасына қолданып тұруға болады. Жұмасына. Мхм. Сосын бүйткені бар. Бүйткен. Принтер. Жұмасына принтер қолдан. А, не ма бұл? Велосипед? Катер. Пылесос. А, красавчик. Молодец, Мен жеңе миллион, алмадым. миллион ұтып алдың дейсің. Е, анау не пылесосқа да ұқсамайды ғой мынау. Е, ұқсайды ғой нормально. Мутация ма бірдеңе? Мутация. Иә, достар, осындай Чуть-чуть кішігірім Билл Баттл сияқты. кішігірім қудыртқандай бір ойын түсіріп тастадық. Иә, сіздермен бірге болған Ну. мен Аликон және де үш дым білмейтіндер. Айман біледі екен енді. Мынау Енді мынау мен де қайда білемін. медведь, қайда мынау дым білмейді, мынау бар ғой, пылесостың дәтеке білмейді. Так, короче, давайте.